Үйіміз бар, күйіміз жоқ. Ақтөбе облысы Хромтау қаласының тұрғындары осылай деп жан айқайларын жеткізді. Айтуларынша, әкімдік 2-3 жыл бұрын кезекте тұрған адамдарға жер учаскелерін беріп, баспаналарын тез арада салып алу қажеттігін ескертіпті. Жерімізден айырылып қаламыз деп қорққан халық қарызданып, бар қаржысын құрылысқа құйған. Алайда жергілікті билік әлі күнге дейін коммуникация желілерін тартып бермеген. Жаңа ауданнан барлығы 750 жер учаскесі берілген. Бұл жердегі үйлердің тек 250-іне ғана көгілдір отын тартылыпты. Енді жүздеген тұрғын алдағы қыста қайда барарын білмей дал болып жүр. Жумендер отбасы үй салу үшін тұрып жатқан пәтерлерін сатыпты. Құрылыс аяқтауға қаржы жетпей қосымша несие алған. Дегенмен әкімдіктің газ бен су тартып береміз деген уәдесі құр сөз күйінде қалды дейді олар. Обогревательді қосып-қосып бір бөлмеде бәріміз отырамыз семьямызбен. Кейін мен жүреміз осылай күрткімен. Қыста білмейміз, қысқа шейін газ бермесе білмейміз, не істейміз. Біз нән үйді салдық кредитке батып білшемізден. Бүкіл үйде атам, енем, қайнапам бәріміз кредиттеміз, е? Ол үйдің қашан рақатын көреміз. Тұрғындардың бұлай шулауының себебі көп. Өйткен әкімдік ала жазда әрекет еткен жоқ. Халықты алда келетін қыспен бірге қыспаққа салып отыр деп ашынады. Оның үстіне мердігер мекеме инженерлік желілерді қалай болса солай өткізе салған. Жерді тартып аламыз, если көшпесеңдер деп. Үйді көтермесеңдер. Міне көштік енді чо, никаких условий. Бірінші надо было онда коммуникацияны бәрін өткізіп алып, потом надо было жерді беруге. Жарыма тақалып тұр, ол газдың құбыры. Маған айтады, үйіңді бұзыпса дейді. Мен бәленбай миллион кредит алып үйім салам, мен оны қалай бұзам. Қала басшылығы бірінші қазанға дейін газ желісін өткізіп, қараша айында су құбырын тартып боламыз деп уәде берді. Ал жұмысына салғырт қараған мердігер мекемені сотқа беріп қойған. Құрылыс кезінде жағы дұрыс салынбаған, болмаса ақаулар табылған біздің жағы. Біздің тарапымыздан, жергілікті басқарушы орган тарапынан жасалған ескертпелерді орындамай отыр. Бірінші рет оларға хабарлама берілді. Бүгін таңда орындалмауына байланысты оларды қазір аудандық экономикалық сотқа біз талап арыз жолдадық. Бұл ауданда жол қатынасы да қиын, қоғамдық көлік жоқ. Сондықтан тұрғындардың әзірге әкімдіктің уәдесіне сенуден басқа амалдары жоқ. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан.